Оңтүстік Қазақстан облысындағы Сайрам сүт зауыты жылына 500 тонна сүтті тереңдетіп өңдеуге қауқарлы. Кәсіпорын бұл мүмкіндікке еліміздегі үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында қол жеткізген. Жеңілдетілген қаржыға Ресейден қондырға алып, оның көмегімен 25 түрлі өнім шығарып жатыр. Зауыт облыстағы ішкі нарықтың 30% қамтамасыз етеді. Сайрамның сүті мен айранын, майлы қаймағы мен құртын көрші облыстарға да дүкен сөрелерінен де көруге болады. Өйткені сапалы отандық өнімге сұраныс жоғары. Электронному счетчику идет замер молока. Зауыт технологы Екатерина Афлятунова сүттің түріне қарап, оның майлылығын ажырата алады. Өйткені ол бар ғұмырын осы салаға арнаған. Сүт неғұрлым қою және су қосылмаған болса, одан шығатын өнімде соғұрлым сапалы болады, дейді білікті маман. Қажетті сүтті осы маңдағы фермерлер мен жеке азаматтардан қабылдап аламыз. Сондықтан оны бірінші кезекте залалсыздандырып, сосын барып өңдейміз. Бастысы экологиялық таза, қоспасыз өнім шығарамыз. Индустрияландыру картасы аясында зауыт былтырғы жылы Ресейден жаңа қондырғылар сатып алыпты. Соның арқасында сапамен қатар өнімділік те артқан. Үздік технология сүтті ірікпейді, ешқандай қоспа қосылмайды. Кәсіпорынның ерекшелігі де сол. Қазір 25 түрлі өнім шығарады. Таза сүттен жасалынатын тауарға сұраныс та жоғары, дейді кәсіпорын басшысы. Ескі цехта күніне 6 тонна, 7 тонна сүт өндіретін болсақ, жаңа цехта жобамен 20 тонна сүт өндіруге болады тәулігіне. Өзіміз шығарған тауарларымыз өте сапалы, таза табиғи сүттен өндірілген өнімдер. Ешқандай қоспасыз, өзіміздің бәсекелестікке сай қылып шығарып жатырмыз. Зауытта сүт жабық тәсілмен өңделеді. Жоғары температурада қайнатылып, құрамындағы минералдар бөлініп алынады. Содан кейін ыдысқа құйылады. Яғни шикізат қалдықсыз өңделеді. Барлық өнімнің сапасы мен майлылығы өздерінің жеке зертханасында тексеріледі. Дайын өнімнің стандартқа сай майлылығын, қышқылдылығын тексереміз. Егер ол сай болса, сол біздің стандартымызға, оны саудаға шығаруға рұқсат етіледі. Зауыт 50-ге тарта ауыл азаматын жұмыспен қамтып отыр. Кәсіпорынға қажетті шикізатты жеке азаматтар мен шаруалардан сатып алынады. Мемлекет қолдауының арқасында бәсекеге қабілетті отандық өнім шығарып жатқан кәсіпорын болашақта балмұздақ пен ірімшік шығаруды да жоспарлап отыр екен. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбішұлы, Махамбет Мұратов, оңтүстік Қазақстан облысынан.